Бүгін сіздермен бірге Нура Плей. Бүгін сіздермен бірге качественно Майнкрафт ойынына хардкор ойнайтын боламыз. Хардкор, короче, сложный ойнайтын боламыз. Мүлде затың қалмайды сондай. Давай, кеттік ал сразу. Мынау басталсын. Мынау мир ашылсын да. Мир ашылсын тез тез. Әдейілеп тұрып сразу. Достар, енді Майнкрафттан видео шығады. Free Fire'дан видео шығады, Roblox'тан видео шығады. И потом, короче, бір, короче, короче, сол үш ойнамасқа видео шығып тұрады кейде де, кейде Free Fire күнде шығады, Roblox 3 күнде бір шығады, Майнкрафт күнде шығады ма, екіде, екі, короче, бір күнде шығады Майнкрафт. Немесе 2 күнде бір шығып тұра ма сондай. Давай, давай, достар. Охо, мынау не әлі? Ой, достар, мынаны қараңдар. Ана жерден шықтық біз. Мынандайларды қойып қойған. И еще достижение бар бізде. Достижение бар. Не, давай, тез тез, достар. Давай. Тез тез заттарымды алып қояйын. Тез тез, тез тез, тез. Ойбай. Еще бұл хардкор ғой. Заттарың қалмай қалады. Бұндай болса, жас жынданып кетеді ғой. Ал мен бұндайларды жақсы көремін. Короче, видео үшін ғой бұл. Достар, сіз үшін бұндай ойнап жатырмын. Егер де, короче айтқанда, қала салайық деп, короче, қала салсын десеңдер, лайк басып тіркеліп кетіңіздер, достар. Кеттік, мынаны алып кетейік сразу. Мына жерде өмір сүреміз, осы жерде. Давай. Давай, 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 давай. Тез, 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 тез. Е-мое. Достар, короче, мен бүгін кішкене ауырып жүрмін. Содан видео болма, содан видео видеода, короче, мына осылай, короче, мұрным кішкене нашар болып кетеді. Мына жерде шыршаларды алып жатырмыз. Міне, кеттік ал, тез, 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 тез. Бұл, короче, мен айфонмен түсіремін ғой, мынау айфон емес, мынау Редми. О, шошып кеттім ғой. Үстіме құлап келе жатты ғой. Мә деп. Короче, мына былай ФНАФтағы скримерден тез болды. ФНАФтағы скример 456 сағат бойы келе жатады. Канализациядан. И потом канализациядан келгеннен кейін мынау кішкене қатпаса болды. Лак болып қалды, қатпаса болды деп едім. Сразу лак болып қала ма? Қатпаса болды дегенде. Күн ашық тұр, иә? Осындай осындай қыс күшті да. Осындай, короче, Майнкрафттағы осындай қыс күшті да. Осындай кімге ұнайды? Лайк басып кетіңдер. Достар, давай, давай. Бізге координат бастым плюс. Давай, давай, тез, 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 тез. Е-мое, давай. Тез тез алып ше. Достар, егер де досыммен ойнасын десеңдер, егер досыммен ойнасын десеңдер, качественно лайк басып тіркеліп кетіңдер. Жандо, Жасик былай, осы Нұрислам, осы үйден көріп отырсаң, лайк басып тіркеліп кет. Достар, короче, шошып кеткен ғой жаңа ғана. Андай ақ түлкіден бірдеңке деп ойлап қалдым. Бір аппақ бірдеңке деп. Кетіп, қойларды отырып алайық та. Отырып алайық. Қазір ағаш жасап алайық. Ой, қараңдар, мынандай атып шықты. Ағашқа келмей ма, не? Ой, келеді ғой. Ей, менде қандай ағаш жоқ екен айтпақшы. Разблокирован новый рецепт дейді. Молодец. Давай. Давай, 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 давай. Давай. Ой, бітіп қалды. Давай. Осыны жасап жібердік. Болды, жасап жібердік, міне. Мынада тұра берсін да, анау менің нәрсем. Міне, қазір тұрыңдар. Тез тез жасап жіберейік. Міне. Болды, бір верстак істейік. Сразу, сразу кеттік, кеттік. Маған кирка, а кирка бар екен ғой, кирка бар. Қазір маған ағаш, ой, тастарын жасау керек. Давай, давай, давай. Егер де қала салсын десеңдер, лайк басып кетіңдер. Давай, давай, достар. Давай, давай. Тез, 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 жерге қашшы. Тез, тез істеу керек, өйткені хардкор. Осы заттарыңыз болып кетеді. Еба. Осы мен жынданып кететін шығармын. Уголь сразу, еба, күшті. Уголь алмасаңдар, тастарды алайықшы. Өйткені, короче, тассыз уголь сындыру қиын. Анда тас киркасыз. Қиыншы мен. Давай, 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 тез, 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 тез. А, қайтып уголь табылған жақсы болды, ё-моё. Әйтсе уголь таба алмай. Мынау, короче, менің өзім қосқан емеспін, мынау қысты өзі қосылды. Кассетр. 5 минут болыпты, негізі жақсы. Жақсы дамып келе жатырмыз. Да, кассетіңдер. Қайда, қайда, не істетсек болады, кассетіңдер. Ары жаққа кіріп алайын. Киркамен мынаны жасап алдық. Давай, давай, кирка, кирка, кирка. Тез, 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 тез болшы, тез, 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 тез істеу керек, тез, тез. Что-то осы жақта, осы, короче, жерді қазып, осы жерде түнейтін сияқтымын что-то ше. Давай, давай. Жизнь, играй, играй красиво. Ол мынау, короче, айтқанда, мынау Майнкрафт. Мынай сондай ғой почти. Өйткені өмірің ойын. Короче, оны жақсы ойнау керек. Дұрыс қой, достар. Дұрыс болған болса, лайк басасыңдар. Егер де дұрыс емес болған болса, лайк, ой, тіркелесіңдер. Де тұрыңдар, міне. Факел қойып алайын. Үйім жасап жатырмын мен уже. Міне, достар. Давай, давай, осылай. Мынандай болады үйіміз. Міне. Осындай болады қазір. Үйді түнге қарай жасаймыз қазір бізге. Тез-тез ағаштар жинап алу керек. Ағаш. Кажется, міне мына жерде Майнкрафт ойнау. Ой, тағы да құлап кетті үстіме. Үстім көл қар деп былай былай түсіріп тастасаң да. Давай, давай, достар. Тез, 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 тез. Достар, кажется, міне тез, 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 тез. Давай, давай, давай. Қайта ағаштар кездеседі екен, не? Негізі қарлы жерде көп кездеспеуші еді, негізі білмеймін, әйтеуір кездесе ма, тағы да құламаса болды. Ой, құламады, құламады, құламады. Ой, давай, давай, болса, ё-моё, маған болды, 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 болды. Давай, давай, давай. Давай, давай, давай. Давай. Е, болды. Міне ағаштар жиналу керек десіз. Ана жақта, ана жақта өсіп тұр. Ей, немене мынау? Ой, шошып кеттім ғой. Достар, қараңдар, мен не тауғам. Жаңағыны көрген сияқты едім, айтпадым просто. Аналарға көңіл бөліп қалдым. Сундук бар еді ғой. Міне үй дайын тұр ғой бізге. Үй дайын тұр міне. Үй дайын тұр ғой. Міне болды, үй дайын бізге. Қараңдаршы, мына жерде люк бар еді ғой. Е, бәсе. Сатымен тиікші. Давай, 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 давай. Бәсе. Міне, міне, міне. Міне ғой. Міне пшеница, осындайлар бар екен. Осындайларды алып алайық. Мынандай бар екен, плюс. Мынандай қойып қойыпты. Алып алайық. Че там? Шығарайын ба сен, шығармайын ба? Ой, бірдеңке де ұшып кетті. Ондайларға үйреніп алғанбыз ғой, ұшып қорықпаймыз одан. Кейбір видеолар бар еді ғой, пуф деп ұшып кететін. Ой, мынаны қараңдар, кішкентай зомби. Салыпты қолына. Жарайды, мен кеттім, достар. Үстіге қарай. Заттарымызды қойып келейік. Сундук қойып дегендей. Болды. Тым батып кетті ма, не? Е, қайта бүкілін істеп бітірдім ғой. Е, мына жерде төсек бар екен. Төсек бар екен, жақсы, нормально. Үстіне қойып қояйық мынаны. Давай. Мына жерге былай аламыз да. Мына факел керек емес қой. Мынаны былай. Ой, жарайды, бар. Ішіне салып қояйық мыналарды. Тез-тез болшы. Мынаны мына жерге қойып қой. Мынаны тез-тез, тез-тез төсек жасады. Ой, төсек деппін ғой. Ағаш жасашы. Ағаш деппін ғой. Есік. Дай, болды. Есік қойып қойдым. Память толып кетті деген нәрселер келіп отыр. Память толса не болыпты, кетіп барады. Маған видео түсіру керек. Подписчиктер үшін видео түсіру керек, достар. Давай, давай. Давай. Ё-моё, давай, давай, бош, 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 тез, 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 тез. Давай. Мен кейбір тамақтарды пісіріп алайыншы, тамақтарды пісіріп алайыншы, тамақтарды, тамақтарды. Изумруд керек емес. Ема, алтын арма, алтын арма, арма деппін ғой, алма бар айтпақшы мынада. Ұйықтап алайық. Ё-моё. Төбелесетін кез деген сөз ғой. Отдохнуть сейчас не получится, рядом Ой, бродят ё-моё. монстры. Отдохнуть сейчас не Мама, получится, это рядом тоже. бродят монстры. Ей, достар, міне өшіріп тастадым енді. Енді Точка появления задана. Ойбай, достар, мынаны өшіріп тастау керек қой мынаны. Мынаны қалай өшіреді? Е, болды, міне өшірген сияқтымын енді. Е, болды, болды, міне өшті. Өліп жатыр зомбилар. Қазір олардың өліктарын теріп алу керек па сондай. Қазір тұрыңдар. Кейбіреулерін жетісін қалдырайық та, мынау міне. Нәрсе істеп кетейік. Ой, ой, кет ары бар, кет ары. Шошып кеткенсің ғой. Еба. Еба, кішкентай аю, о, аю жоқ ғой. Мынаны қараңдар. Бізге тағы да тамақ. Давай. Бұл жақта қала бермеу керек, бізге көшіп жүру керек. Короче, нәрсе жоқ па? Короче, қайыққа, короче, нәрсе салып алатындай. Не аты? Не салып алатындай ше? Аты қандай еді? Сандық салып алатындай. Сандық, сандық. Артынан сандық салып алатындай. Қандай күшті ғой. Давай, давай. Ой, ал ананы. Ой, хорош алды. Давай, давай, давай. Енді. Ой, қайда кіріп кеттік. Давай. Ой, тағы да новый рецепт деп жатыр. Давай. Түні жүре бермеу керек негізі. Короче, шахтаға бару керек бізге. Қазір тетіңдер. Ой, достар, мынаны қараңдар. Міне, міне. Өзі келе жатыр ғой. Еба, бүкіл нәрсесімен келе жатыр ғой. Үстінен полный киініп алыпты. Мүлде, бірақ киім кимеді, мүлде киім бермеді бірақ. Алды артымызды қарап жүру керек. Давай. Давай, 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 тез, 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 тез. Давай. Ей, бұл, үй. Күшті ғой. Күшті ғой деппін ғой. Мына жерде қараңдар. Луттар жатыр ғой мына жерде олардың. Лут деп Фифарды үйреніп қалғанмын просто. Давай, мына саған. Қой кетейін. Кассетаңдар. Жареная свинья дейді. Бізге короче, ағаш, бізге, короче, нәрсе істеу керек қой плюс. Не таты, тағы да маған нәрсе істеу керек. Су аты немене еді? Короче, тамақпен айналысу керек, мынандай шошқаларды өлтіріп. Все сразу, короче, ферма жасай салу керек қой. Былай, короче, ешкім істей салайықшы, мен кеттік. Бірінші ағашын алайық. Бүгін ағаш жинайық, ертең нәрсе істейміз. Ертең, короче, шахтаға барамыз. Ана үйді кішкене үлкейтемін мен. Ағаш үймен. Анаған жетпейді қолымыз. Ой, кетер бар. Тиктоктан келіп тұр ғой, тиктоктан мен кімге тіркелгенмін вообще? Қандай деген тиктогым болып кеткен. Давай. О, болды, болды, міне. Міне қазір болады, міне. О, болды, не, оны 15 ақ минут болыпты ғой. Давай. Қазір мынау ағашым сынады. Ой, нәрсем сынады ғой. Топорым. Давай, давай, топор, топорды сындырмау керек бізге. Тез, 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 тез істеп тастау керек. Давай. Давай, давай. Негізі үлкен үйдің керегі жоқ қой. Тек Майнкрафт өтсең болды. Давай. Давай, давай, давай. Давай, давай, тез, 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 бол, бол, бол. Не бітті. Не бітті, бітті. Тез, менде булыжник бар ғой, бар, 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 бар. Давай, давай. Бір шошқаны көріп тұрмын. Че там, қалайсың, жақсың ба? Ой, жақсысың ба, бері келсей? Жақсысың ба, жақсысың ба, бері келсей? Ой, айтса, ой, молодец, жақсы екен ғой. Айтпайсың ба, жақсымын деп. Сөйлемейді ғой вообще. Қазіргі шошқалар вообще кетіп қалған бетінен. Кете тұрыңдар. Есік жабылу керек, әйтпесе деген буш еткізіп крипер кіріп келсе жаман болады. Мынаны жасауға болады екен, сондайлар. Костер жасауға болады екен, костер. Костер не үшін керек? Мынаны не қосу, бамбуковый нәрсе, барып көрмеппін мен оған. Давай. Мыналардан снег жасауға болады, снег. Новый рецепт дейді. Мен әлі өлген жоқпын, 2 күн болды, 2 күн. Давай. Давай. Менің скин Стив качествында. Бірақ көрсеткім келмейді, мен Стивті әлі таққан жоқпын, бірақ мен Стивпін. Давай, ай, хорош. Мына жерде тағы да. Мәсіх. Ой, бері кел. Ой, не үшін кетірдім оны? Сек, ой, сек деппін ғой. Нәрсені өту керек еді. Давай. Ой, ананы ал. Ей, ба. Мынау не не? Короче, мынандай, короче, осындай, бірдеңке болып қалды, достар. Бүгін сіздермен бірге Нура Плей, короче, видео жеткілікті деген ойдамын. Егер де Майнкрафт осы видео ұнаған болса, лайк басып тіркеліп кетіңіздер. Барыңызға сау болыңыздар, сау саламат тілеймін. Күндеріңізге сәттілік тілеймін, сау болыңыздар.